Фортепианоны ауада тербемей бір қалыпта ұстау оңай емес. Ал өзіңде жер мен көктің ортасында тұрғанда туынды ойнау тіптен қиын. Дегенмен музыкант өз дегеніне жетті. Алып құрылыс краны ауыр музыкалық аспапты өнер иесімен қоса бірнеше метр биіктікке көтеріп қана қойған жоқ. Оны оңды-солды қозғап, орын ауыстырып тұрды. Сөйтіп швейцариялық музыкант Ален Рош еш алаңдамастан классикалық концертін беріп, көрерменнің ыстығы қыласына бөленді. Өнерге берілген жандар таң қалдырудан жалықпайды. Екі көзі су қараңғы болгарлық суретші ешкімнің көмегіне жүгінбей, түрлі туындыларды қылқаламның көмегінсіз саусақтармен салып жүр. Ол қажетті түстерді ішкі түйсігінің көмегімен ажыратады екен. Оның көзінің көрмей қалуы да тылсым жайт. 76 жастағы Стамен Карамфилов осыдан 5 жыл бұрын көпірден өтіп бара жатқанда көзінің көруі нашарлап айналасы қара түнекке айналды. Сөйтіп жер сипалап абдырап қалған адамды жолаушылардың бірі байқап көмектескен. Дәрігерлер суретшіге енді еш қашан көрмейтінін айтқанда ол өмірімен қоштасқысы да келген. Дегенмен дәл сол сәтте өзіне қойған жалғыз сұрақ есін жиғызады. Ол өзінен енді сен айналаңа қандай көмек, қандай жақсылық жасай аласың деп сұраған. Оның жауабын қарт суретші әр шығармасына арқау етіп келе жатқанын айтады. Киттер көшіп жатыр. Жылда болатын көшу процесінің керемет сәттерін ғалымдар арнайы дрон арқылы видеоға түсіріп алған. Сүт қоректілер ішінде ең ұзақ жолды бағындырып, қоныс аударатын осы киттер екен. Олар Арктикадан Мексикаға дейін 12 000 шақырымды жүзіп өтеді. Әдетте сұр киттердің қоныс аударуы Калифорнияның оңтүстігінде қарашадан сәуірге дейін жалғасады екен. Дәрігерлер үлкен ерлік жасады. Түркияда ақ халаттылар жер сілкінісіне қарамай ананы аман сау босандырып алған. Дәрігерлер табиғи апат болып жатса да өз істеріне адалдық танытып, екі бірдей адамның өмірін аман алып қалды. Жер сілкінісінен аурухананың қабырғалары дірілдеп, жиһаздар қозғалса да мамандар жұмыстарын жалғастыра берген. Олардың жанкештілігінің арқасында дүниеге дені сау сәби келді.